Армысыздар, 24 кезет арнасының эфирінде құрылыс жобасы бағдарламасы. Бүгінгі таңда құрылыс нарығын шын мәнінде ұлттық жетістігіміз деп айталамыз ба? Сонымен қатар құрылысшылар отандық өнімдерді қаншалықты жиі пайдаланады? Осы сұрақтарға жауап іздеп көру үшін мына нысанның құрылысын сараптап көрейік. Үйдің қандай құрылыс материалдарынан салынып жатқанын анықтау үшін нысанның ішіне кірдік. Мұндағы кірпіш шын мәнінде отандық өнім бе? Оған қалай қол жеткізуге болады? Және құрылысшылар жергілікті өнім өндірушілерден тағы не күтеді? Осы және өзге де сауалдарға бірге жауап іздеп көрейік. Бұл Елордадағы таңдаулы жаңа нысандардың бірі. Оның орналасқан жері де жақсы. Құрылысшылардың айтуынша, бұл баспананың сапасы сонау Лондондағы үйлерден кем болмайды. Алайда, ол үшін құрылыс материалдарын алыстағы Англиядан әкелудің қажеті жоқ. Бүгінде нысанның қаңқасы дайын. Яғни құрылыстың 60% жергілікті құрылыс материалдарынан салынды. Бұл құрылыс нысанында түрлі материалдар қолданылады. Олардың ішінде Қазақстанда жасалғандары да бар. Отандық материалдардың негізгілері бетон, кірпіш, металл, пластик. Біздің өнімдердің артықшылығы бағасының қол жетімділігі мен жеткізілуінің ыңғайлы болуы. Осылайша бұл материалдарды өзге елдерден тапсырыс беріп, алдыртудың қажеттілігі туындамайды. Өйткені жергілікті шикізаттың сапасы барлық құрылыс ережелеріне сай келеді. Құрылысшылар сондай-ақ Қазақстанда өндірілетін ұялы газ-бетон блоктарында жұмыста жиі қолданады. Көлемі үлкен бұл материалдардың біреуі 20 кірпішті алмастырады. Ол сондай-ақ өзінің беріктігі, экологиялық тазалығы, отқа төзімділігі мен энергия тиімділігімен бағалы. Жылу өткізгіштігі жағынан ағаштан кейін екінші орында. Ұялы газ-бетон блоктарының өзге материалдардан артықшылығы көп. Ол үнемді құрылыста ыңғайлы, суыққа төзімді және экологиялық таза. Ал геометриялық тура өлшемдері құрылыстағы әрлеу жұмыстарына кететін шығынды азайтуға мүмкіндік береді. Кәсіби қауымдастықтың мәлімдеуінше, Астанадағы заманауи тұрғын үйлердің жартысына жуығы осы материалдан салынған. Елде ұялы газ-бетон өндіретін 9 зауыт жұмыс істейді. Жылына олар 700 мың текше өнімді шығарады. Ал кәсіпорын қуаты бұл көрсеткішті екесе ұлғайтуға қауқарлы. Тек отандық нарықта бәсекелестік бар. Ал шекараға жақын аудандардағы құрылысшылардың сұранысын қамту үшін импорттық тауарлармен де бәсекелесуге тура келеді. Айтпақшы, сырттан әкелінетін осы өнімдерге қарағанда жергілікті материалдардың сапасы артық. Отандық материалдар шетелдік өніммен бәсекелес. Құрылысшылар тұрғын үй, мектеп, емхана және тағы да басқа нысандарды салғанда материалдардың бағасына емес, сапасына баса назар аударуы тиіс. Ғимараттың болашағын ойлау керек. Осы орайда жылуды жақсы ұстайтын материалмен салынған үйлердің тұрғындары коммуналдық қызметтің төлемақысына кететін қаржыны үнемдейді. Аналитикалық шолудың көрсеткіштеріне сай соңғы 7 жылда Қазақстандағы құрылыс материалдарының өндірісі екі есеге өскен. Оларды елдің барлық аймақтарында 1700-ден астам кәсіпорын өндіреді. Салада 40 мыңға жуық адам еңбек етеді. Бүгінде отандық құрылыс материалдарының өндірісі ішкі нарық сұранысының 60% жауып отыр. Осылайша цемент шығарушылар тұтынушы сұранысының 90%, бетон шығарушылар 70%, ал кірпіш жасайтындар 71% қамтамасыз етуде. Осы кәсіпорындардың негізгі шығаратын құрылыс материалдары базалық материалдар. Олар жаңағы цемент, бетон, ірі жаңағы тас құрылымдары, жол құрылысында салатын қажетті жаңағы тас, ұсақ тас, құм, соның кейін жаңағы топырақ сияқты инертті материалдар. Онымен қоса қазіргі уақытта бізде Қазақстанда полимерлік құбырлар материалдарын шығару қолға алынып отыр. Енді қарасақ, соңғы 5 жылдың ішінде өзі шыны қорыту, шыны өңдеу кәсіпорындарда іске қосылып жатыр.
Осылайша 5 жылдың ішінде Қазақстан әрі көлемді импорттың тәуелділігінен құтылады. Тіпті артық өндірілген материалдар шетелге шығып тұрады. Экспорттың негізгі бағыттары Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан және Чехия елдері. Ресейге көбінесе полиэтиленді құбырлар мен полимерлік қабықшалар тасымалданса, Тәжікстанға цемент жіберіледі. Түркменстанға негізінен жинақталған құрылыс құрылымдары, ал Қырғызстанға гипстан жасалған бұйымдар жөнелтіледі. Ал импорттың жағдайы қалай? Қазіргі ішкі нарықта еден жабдықтары, соңғы мынау керамикалық плиталарға, соңғы сантехникалық керамикаларға, соңғы жаңа табақты шыны шығару материалы, құрылыс материалдарына, қадым материалдардың барлығы осы импорт көлемінде жабылып отыр. Ал енді қазіргі уақытта негізгі сұраныс осы табақты шыны шығару мәселесі болып отыр. Қазір паркетті тақтайша саламыз, желім жағамыз. Бұл да импорттық өнім. Егер Қазақстанда жасалған баламасы болса, сөзсіз отандық өнімді қолданушы едік. Джонибектің пәтерлер, үйлер мен кеңселерді әрлеу жұмыстарын жүргізіп келе жатқанына 10 жыл болды. Оның айтуынша, әдетте тапсырыс беруші материалдардың ең жақсылары мен қымбаттарын қолданғанды талап етеді. Осы орайда жарнаманың атқаратын рөлі маңызды. Ең көп сатылатын құрылыс материалдары ел аузында жүрген тауарлар болып табылады. Бұл мәселені еуропалық өндірушілер алға қойған. Олар жыл сайын жаңа құрылыс материалдарының ресми түрде тұсауын кеседі. Бізді жұмыс құралдарымен таныстырады. Мінекей, мынау жаңа модель, көріп алыңыздар. Ол былай әзірленген, осылайша өнделеді деген сияқты түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Өкінішке орай, Қазақстанда ондай таныстырылымдар ұйымдастырылмайды. Құрылыс дүкендерінде әрлеу материалдарының түр-түрін табуға болады. Германияда, Италияда, Америкада өндірілген сырлар, түсқағаздар, керамикалық тақтайшалар және тағы басқалар. Сатушылардың айтуынша, бұл тауарлардың қазақстандық үлгілері де бар. Біздің дүкендегі тауарлардың 30% қазақстандық құрылыс материалдары. Олардың басым бөлігі гипстан жасалған картондар, ванналар, су эмульсиялық сырлар, құрғақ құрылыс қоспалары, күйік тас тақтайшалары болып табылады. Қазақстанда жасалған тауарлардың бағасы арзан болса да, сапасы импорттық өнімдерден кем емес. Бүгінгі таңда компаниялар бірқатар құрылыс материалдарын әлі күнге дейін шетелден тасымалдауда. Алайда өндірістері енді қарқын алған, отандық кәсіпорындар келешекте өз өнімдерін көбірек экспорттамақ. Қазақстанда заманауи ғимараттарды салу үрдісі басталғалы бері құрылыстағы техникалық шешімдер мен әрлеудегі инновациялық жұмыстарды қолға алу қажеттілігі туындады. Бұл тапшылық өз кезегінде жаңа материалдарды қажет етеді дейді сарапшылар. Осы орайда бүгінде саланы қолдау мақсатында инвестициялар және даму министрлігі қазақстандық өнімге деген сұранысты арттырудың бірнеше амалдарын ойлап тапқан. Өндірістердің жанында жапсарлас өндірістер дейміз енді. Осында жапсарлас өндірістер құру арқылы шетелден алып келетін тауарлардың орнын алмастыру мәселесімен айналысып отырмыз. Бұл бойынша да 8 осындай офсеттік контрактілер жасалған. Олардың көлемінде, оның жалпы көлемі 5 миллиард теңгені құрап отыр. Шетелдік тәжірибеге сүйенсек, ол жақта компания айналымының 2% ғылыми зерттеу жұмыстарына жұмсалады екен. Яғни ғалымдарға жаңа жобаларды жүзеге асыруға мүмкіндік мол. Сондықтан отандық өнім өндірушілерге шетелдік әріптестерінен үлгі алатыны көп. Құрылыстағы еуропалық ережелерге көшу үрдісі саланың дамуына оң ықпалын тигізеді деп күтілуде. Жаңа нормалардың енгізілуінің арқасында компаниялар жаңа материалдарды әзірлеп жұмыста қолдана бастайды. Шығарылатын тауардың сертификациясын мемлекет өз қолына алмақ. Өнімдерді ішкі және сыртқы нарықта саудалауға мүмкіндікте шамада бар. Еліміздің өнеркәсіптік әлеуметін арттыру үшін өнімділік 2020 бағдарламасы жүзеге асырылды. Оның бір құралы сертификаттау. Демек, шығарылған өнім сапасын әлемдік деңгейге дейін арттыруға жұмсалатын шығындарды өтеу болып табылады. Осы шығынды өтеудің сертификаттауға кеткен шығынның өтеудің операторы біздің агенттік болып табылады. Соңғы 2 жылдың қорытындысы бойынша 85 субъект үшін 160 мың теңге сомасында осы шығындарды сертификатқа кеткен шығындарды біз шығынын өтедік. Оның ішінде құрылыс саласында 20 кәсіпкерге. Бүгінгі таңда әр өнім өндіруші өзінің тауарының көп көлемде және тез сатылуын қалайды. Ол үшін өнімі сапалы әрі халықаралық стандарттарға сай болуы керек. Бүгінгі таңда құрылыс нарығында бір кедергі бар. Мысалы, Алматы қаласындағы құрылысшылар Петропавлда не өндірілетінін білмейді. Және керісінше, Петропавл құрылысшылары Алматы қаласында қандай өнімдер шығарылатынан бейхабар. Сондықтан осы өнім өндірушілер мен құрылысшылар арасындағы үндестікті арттырған абзал.